алматыда төр жастағы баланы теуіп құлататын шетел құлатқан шетел азаматы қамауға алынды оған бұзақылық бойынша айып тағылды оқиға алматы облысындағы сауда орталықтарының бірінде болған Білдіршінің анасы полицияға шағым түсірген тәртіп сақшылары 25 бес жастағы шетелдік азаматты дереу анықтап бөлімшеге жеткізді облыстық полиция департаментінің мәліметінше білдіршін дене жарақатын алған жауап алу кезінде күдікті болған оқиғаны айтып өз кінәсін толық мойындаған қазір сараптама тағайындалып тергеу жүргізіліп жатыр